Шалахын ауданы Сергеевка қаласында жылыту маусымына қарсы 5000 шаршы метр көп пәтерлі тұрғын үй мен әлеуметтік нысандарда жылытатын блокта модульді қазандықтар орнатылды. Сабанмен жанатын бұл қондырғының елді мекенде үшеуі бар, сондай-ақ көшелерді жарықтандыру мәселесі де назардан тыс қалмады. Биыл 13 көшеде жарық диодты шамдар пайда болды. Ғимараттарды орталықтан жылтудың баламалы әдісі биоотынмен жұмыс істейтін қазандықтар. Сергеевка қаласында блокты модульді қазандықтың екі түрі орнатылды. Осылайша қазандық бір жағында таза биоотын арқылы, екінші бөлігінде көмірмен сабан арқылы жағылады. Жылту жүйесіне екі көп пәтерлі тұрғын үй мен аудандық мәдениет үйі, Қазпошта сынды әлеуметтік нысандар қосылады. Квартиры раньше были на печном отоплении. Осыған дейін тұрғын үйлердегі әр пәтерде пеш орнатылған болатын. Отын көмір жағып тұрғындар әуреге түсетін. Енді орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылады. Бұл қаражат жағынан бізге де тұрғындар үшін де өте үнемді. Бір шаршы метрге шамамен 125 теңге төлеу қажет. Қазандықты қостанайлық Реалстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі орнатқан. Жалпы құны 40 миллион теңгеден асады. Мамандардың айтуынша, қазандық 1 қарашадан бастап іске қосылады. Жалпы Сергеевка қаласында мұндай қазандықтар алғаш рет 2018 жылы орнатылған. Бір жылдан кейін тағы біреуі қолданысқа енді. Нәтижесінде 2 жылдың ішінде аудандық бюджет қаражаты 40%-ға үнемделген. 300 келі немесе 2 орама жағылған сабанның жылуы 2 сағатқа жетеді. Осылайша әр 2 сағат сайын жұмысшы қазандықты толтырып отырады. Сонымен қатар Сергеевка қаласының көшелеріндегі шамдар ауыстырылды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жарықтандыруға 17 миллион теңге қаражат бөлініп, 197 жарық диодты орнатылды. Дополнительно освещено 13 улиц. Ұзындығы 7 шақырым болатын 13 көшеде ескі бағандар мен ескі электр шамдары жаңа үлгідегі шамдарға ауыстырылды. Бүгінгі таңда Сергеевка қаласы 80% жарықтандырылды. Жалпы Сергеевка қаласында 75 көше болса, бүгінгі таңда оның 50-інде шам мен бағаналар ауыстырылған. Бұл жұмыстар келер жылда жалғасын таппақ. Жанбота Естайқызы, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.